Алтын доп арнасының алтындай достары, ассалаумағалейкум. Қалайсыздар ең жақсы спорттың жанкүйерлері? Біз сіздер үшін жұмыс жасаудан шаршамаймыз. Тек қана ақпараттар жеткізіп отырмай, сіздермен кері байланысқа да түсуге тырысамыз. Ал енді Эл Классико ойынының қарсаңында біз сіздерге сыйлық дайындап жатырмыз. Және де ол сыйлық сіздерге ұнайды деген сенімдеміз. Тегін ең бастысы алтын доп арнасының жазылушысы досы болсаңыз болғаны. Ал енді ол сыйлық жайлы шет жағасын айта отырайын. Ол сыйлық Қазақстаннан болмайды. Сіздер үшін арнайы шетелден келетін болады, достар. Сол үшін дәл қазір алтын доп арнасына жазылып қоңыраушаны басып қойыңыздар. Ал біз бүгінгі жаңалықтардың аңдатпасын айтайық. Луис Суарес өзінің болашақта қай жерде ойнайтынын айтты. Баршаңызға белгілі, әлем чемпионаты Катарда өтетін болады, және де Катарға кез келген адам жанкүйер бола алмайды. Катар өзінің шарттарын жанкүйерлерге жеткізді. Саймон Филлипс атты тілші Кай Хаверцқа Бавария қызығып отыр деді. Осы және басқа да футбол ақпараттары бүгін сіздердің назарларыңызда. Біз сіздерге жақсы көрілім тілейміз. Біз бастаймыз, кеттік. Луис Суарестің жаңа клубы белгілі болды, достар. Луис Суарес дәл қазір националь клубында ойнайды. Ол өзінің ең алғашқы футболдық мансабын осы клубта бастаған болатын. Бірақ та бұл клубпен қыста келісім шарты аяқталады, яғни әлем чемпионатынан кейін бұл клубтан кетеді. Және де қай жаққа кететіні де белгілі болды. Луис Суарес сұхбат берді. ақш әлбетте мен үшін жақсы ұсыныс, жақсы нұсқа. Мен енді ақшқа баруым әбден мүмкін деді. Себебі ол жерде Лос-Анджелес Галакси клубы Суареске ұсыныс тастаған. Ал енді Суарестің керек жарағының бәрін қалаған жалақысын беріп жатыр. Және де Суареста осы күнге дейін ойнаған, жалпы қазақтар айтады, енді осы күнге дейінгі бейнетіңнің зейнетін көр дейді. Олай болса, Суарес осы күнге дейін ойнаған бейнетінің Лос-Анджелес Галаксиға барып зейнетін көріп, рахаттанып ойнап, пляждарда демалып, мансабының соңын солай аяқталса жарасады, дұрыс деп санаймыз. Лос-Анджелес Галаксидан мен мансабымды аяқтаймын деп Гонсало Игуаин өзінің сұхбатын берген болатын. Дәл сол Игуаиннің орнына осы Суарес келіп қосылатын болады, достар. Достар, Байер клубына жаңа бапкер келді. Ол енді бәрімізге белгілі Хави Алонсо. Хави Алонсо Байерға жаңа бапкер болып келді, және де ресми түрде Байер клубы оны жарыққа шығарды. Біздің жаңа бапкеріміз деп. Хави Алонсо ресми Байердің бапкері, бірақ та Хави Алонсо бір жақсы болып тұрған жерге келген жоқ. Бұл енді Хави Алонсоның өзінің мықты мүмкіндігі, трамплині десек те болады. Топ клубтарға секіретін Байердің өзі де жай клуб емес, топ клуб болып саналады, бірақ та дәл қазіргі жағдайы жақсы емес. Ел мақтап жүрген Патрик Шик былтыр барлығының көзіне түскен шабуылшы биыл гол сала алмауда, қақпашысы қателесуде, жалпы барлық жерде қателіктер бар Байерда. Соның бәрін түзей алса, Хави мықты бапкер. Ертең топ клубтарға секіретін болады, ол анық, бірақ та енді Байермен жақсылап жұмыс жасауы керек. Қазіргі бүкіл назар Байерде болу керек. Ал енді Хави Алонсо өзі келе салып ең алғашқы сұхбатын да берді. Мен Байерді баяғыдан білемін, Байерға баяғыдан қызығамын. Бұл жерде нашар ойыншылар ойнамайтынын да білемін. Жалпы менің толықтай құрамға көңілім толады. Енді тек қана алға қарау керек, жұмыс жасау керек. Мен барлық ойыншылармен тіл табыса аламын деген сенімдемін деді Хави Алонсо. Олай болса, Хави Алонсоға біздің тараптан тек қана сәттілік тілейміз. Жақсы командалар бапкерлердің кесірінен жақсы ойын көрсете алмауда. Севильяда өзінің бапкерін орнынан босатты. Лопатеги Севильяның бапкері емес. Боруссия Дортмундпен кездесуден кейін орнынан босатылды, бірақ та ол ойынға дейін-ақ Лопатегиді қуып жіберген деген ақпараттар да бар. Ал енді Лопатегидің орнына Сан-Паули келетін болады. Өте мықты бапкер, және де Сан-Паули бірден келе салып басшыларға өзінің шарттарын айтқан. Маған
жағынан жақсы ойыншылар керек, опыты бар ойыншылар керек деген екен. Соның бірі Марсиалға көздері түсіп отыр. Марсиал Севильямен ауызша келіссөздер жүргізіп қойған, ал енді Манчестер Юнайтедпен келіссөз жүргізетін болады. Егер де Манчестер Юнайтед ұзақ уақыт алаңда қалуға рұқсат беретін болса, алаңға шығаратын болса, Тен Хаг Марсиал Манчестер Юнайтедте қалады. Егер де Марсиалға Тен Хаг уақыт бермейтін болса, алаңға аз шығаратын болса, Марсиал бірден Севильяға кетемін деп жүгін жинап дайын отыр. Дәл қазір Тен Хаг Роналдуға өте қатты сенім артып отырған жоқ, сондықтан да Марсиалға уақыт беріп қалуда мүмкін. Бұл нақты Марсиал Севильяға келеді деген сөз емес демек. Және де Сан-Паулидің бір көздеп отырған ойыншысы, ол Ювентустың ойыншысы Хуан Квадрада. Колумбиялық опыты көп, жақсы ойыншы Квадраданы Севильяға алып келгісі келеді. Квадрададан бізге үлкен көмек керек, үлкен көмек келеді деп сенеді екен. Жалпы Севильяға, Сан-Паулиға сәттілік тілейміз. Бапкерлер жиі ауысып кетіп жатыр. Қазір жеңілістер топ клубтардан көп болып жатқан жайы бар. Манчестер Юнайтед клубының ойыншысын тілге тиек етіп қалдық. Енді Манчестер Юнайтед клубы жайлы да ақпараттарды айта отырайық. Манчестер Юнайтед клубы жалпы Эрик Тен Хаг жартылай қорғанысты реттегісі келеді. Оның бірін тапты, Каземироны алды, бірақта ол жеткіліксіз деп санайды. Ал енді қанша жерден келісім шарттан бас тартып жатса да, Френки де Йонгты әлі де Эрик Тен Хаг өзінің құрамына алғысы келеді. Френки де Йонгты біз қыста көндіреміз, қыста көндірмесек жазда көндіреміз деп отыр екен. Қалайда осы Френки де Йонг менің командамда болуы керек деген үлкен ұстанымды ұстап алған сияқты Эрик Тен Хаг. Ал енді Френки де Йонг пен Каземироны өздеріңіз ойлаңыздар. Жанында болса қандай жартылай қорғаныс болады? Өте қорқынышты, өте әдемі жартылай қорғаныс болар еді. Онымен бірге Жуд Беллингемді да Манчестер Юнайтед өздерінің қатарларына қосқысы келеді. Ал енді мен өз басым Жуд Беллингем Манчестер Юнайтедке барады дегенге өте қатты сене қоймаймын. Жуд Беллингем не Реал Мадридқа, не Ливерпульға барып қосылуы мүмкін дегенге мен енді өзім сенемін. Бірақ та кім біледі? Манчестер Юнайтед жақсы ойнап жатса, төрттікке ілінсе, келесі маусымда Чемпиондар Лигасында ойнаса, осының бәрі Жуд Беллингемнің ойларын өзгертуіне септігін тигізері анық. Сондықтан да маусымның соңына дейін асықпай күтуіміз керек. Ал достар, Мундиаль әлем чемпионаты Катарда өтетінін бәріміз де білеміз, және де осыған байланысты Катар өзінің шарттарында жарыққа шығарған екен. Мундиальда әлем чемпионаты қалай болады, жанкүйерлер өздерін қалай ұстауы керек. Осының бәрін ақпарат қылып жарыққа шығарған. Жалпы ол ақпараттан бөлек бапкерлердің де, футболшылардың да Катарда өтіп жатқан әлем чемпионатына көңілі толмайды. Ең бірінші көңілдері толмайтын нәрсе ол күнтізбе, яғни расписаниясы ойыншылардың. Юрген Клопп та өзінің ойын айтты. Бұл күзде болған әлем чемпионатын мен түсінбедім, бұған не үшін келісті. Жалпы бізде ұзақ маусым болады, және де ұзақ маусымнан кейін ойыншылар әдетте 1-2 апта демалыс алады. Ал бұл жерде бірден финалды ойнап бітеміз, бірден әлем чемпионаты басталып кетеді. Бұл ойыншыларға өте ауыр. Енді менің сөзім ештеңені шешпейді, барымен базар қыламыз енді. Бірақ та дұрыс емес шешім болды УЕФА тарапынан деді. Ал енді бағанаға айтып өткен өзінің шарттарын айта кетсем, Катардың шарттары бойынша стадионның ішінде ешқандай да ішімдік ішілмейді. Және де жалаң бұт, қысқа шорты, қысқа юбка деген нәрселер стадиондарға сондай киімдермен кіргізілмейді. Бұл мұсылмандық тәртіпке сай нәрселерді айтып жатыр. Және де ЛГБТ-ның туын кімде кім алып кіретін болса, бір жыныстыларды насихаттайтын болса, сол туды алып кірген адам міндетті түрде сотталатын болады. Осындай шарттар қойып қойды. Меніңше енді өте бір қиын шарттар емес, істеуге болады. Бұл мұсылмандықты да бір шетінен дәріптеп жатыр деп санауға болады. Осындай Катардың әлем чемпионатында өткізетін елдің шарты бар.
Кай Хаверц деген тамаша ойыншы бар. Байерда қалай ойнағанын бәріміз білеміз. Челсида да жаман ойнап жатқан жоқ, бірақ та Байердағыдай емес. Қатты көзге түсіп жатқан жоқ, бәрін таңғалдырып жатқан жоқ. Дәл қазір Кай Хаверцті Челси клубы сатуы мүмкін деген ақпараттарда шығып жатыр. Бұны немістік тілші Саймон Филлипс айтып жатыр. Саймон Филлипс айтады, жалпы Челсида осы маусымда үздік ойыншы көрсетпейтін болса, үздік ұсыныс тастаған клубқа Кай Хаверц сатуы мүмкін дейді. Ал енді ол Кай Хаверцті алу үшін бірінші кезекте тұрған клуб Бавария. Бавария өздерінің қатарларына Кай Хаверцті қосуы мүмкін. Кай Хаверц Баварияға барып қайтадан өзінің бұрынғы Бундеслигаға барып тағы да жарқырауы мүмкін деген ақпараттарды басылымдар шығарып жатыр. Ал енді Кай Хаверц Мюллердің жас кезін еске түсіреді дегенде ақпараттар шығып жатыр. Бірақ та Мюллердің өзі әлі алаңда, әлі ойында. Баварияда оригинал версиясы бар, енді демо версияны нағылады деген сөзде ойда келеді. Челсида жаңа бапкер ауысып жатыр. Қазіргі бапкер Грэм Поттер жастармен өте жақсы жұмыс жасай алады. Не болса да Грэм Поттер Кай Хаверцті қайтадан ашып, Челсида алып қалғаны дұрыс деп санаймын мен өз басым. Ал енді сіздер де өз ойларыңызды жаза отырыңыздар. Жалпы Алтын доп арнасының бүгін сіздер үшін арнайы әзірлеген футбол жаңалықтары осындай. Ұнаса лайктарыңызды баса отырыңыздар, комментарияға пікірлеріңізді жаза отырыңыздар. Ал біз сіздермен Эл Классикода ойнатылатын ойынды талқылай беретін боламыз, ұйымдастыра беретін боламыз.